Сәлем қыздар. Дәл осы видеодағыдай қытырлап тұратын донерді үй жағдайында дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Қараңызшы, осындай сочный болып тұратын донерді жасауға кірісеміз. Тауықтың төс етін ұзынша етіп турап аламыз. Қатып тұрған кезде тураған өте ыңғайлы. Енді қызып тұрған табамызға кішкене сұйық май құйып, жаңағы төс етін қуыратын боламыз. Дәміне қарай тұз, қызыл бұрыш, паприка қосамыз. Өзіңізге ұнайтын дәмдеуіштерді де қоса беруге болады. Ешқандай су қоспайсыздар, өзінің соғы осылай шығады. Одан кейін суы тартылғанша бетін жауып боқтыратын боламыз. Суы тартылғаннан кейін тағы да қызарғанша қуырып аламыз. Міне төс еті осындай қып-қызыл болып әдемі қуырылды. Капустамыз ұзынша етіп турап дайындап қойдық. Қияр мен қызанақты да ұзынша етіп тураймыз. Сиырымызды үккіштен өткізіп дайындап аламыз. Фри қоссаңыздар да болады, бірақ мен бүгін фрисіз дайындаймын. Лаваш пен три желания сырный соусын қолданамын. Егер бұндай соусты таппасаңыз, онда кетчуп пен майонезді араластырып қосуға болады. Ең алдымен лавашқа осылай соусты жағып шығамыз. Тауықтың етін, одан кейін жаңағы көкөністерімізді кезегімен видеодағыдай қойып шығамыз. Соңында тағы да соусымызды жағып шығамыз. Одан кейін лавашымызды орап, донердің формасын жасаймыз. Барлық лаваштарымызды осылай орап шығамыз. Менде 5 донер шықты. Табамызды қыздыра берсек болады осы кезде. Менде мультипекарь бар, соны қыздырып, беті қызарғанша ұстайтын боламын. Егер сіздерде мультипекарь болмаса, онда жай табада, қызып тұрған табада екі жағы қызарғанша донерларымызды ұстайтын боламыз. Міне осындай қытырлақ болып шықты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Дәмі тамаша, сочный болып шығады ең бастысы. Үй жағдайында жасап, отбасы мүшелерін қуантыңыз. Назарларыңызға рахмет.